он екінші желтоқсанда павлодар ауданына қарасты үш ауылдық округ әкімдерінің сайлау өтті халық үшін маңыз бар науқанға қанша үміткер әкім болуға ниет білдірді сайлаудың нәтижесін тілшіміз айтып берсін өткен жексен күні павлодар ауданының заря рождественка және кеменгер ауылдық округтері өз әкімдерін сайлады тұрғындардың жетпіс аталмыш сайлау науқанына белсенді всего по округам осы үш ауылдық округ бойынша 5 мыңнан аса сайлаушы бар 4 мың тоқсан адам келіп сайлауға қатысты бұл 78 сегіз бүтін оннан пайызды құрады. Әдеттегіде сайлау учаскелерінде санитарлық талаптар сақталды кандидаттардың сенімді өкілдері бақылаушылар бақ өкілдері учаскелерде сайлаудың әділі өтуін бақылауға алды были зарегистрированы 10 кандидатов жалпы он үміткер сайлауға қатысуға ниет білдірді оның ішінде заря ауылында төртеу рождественска мен кемеңгерге үш үштен болды барлық үш ауылдық округте ауылдың бұрынғы әкімдері қайта сайланып орындарында қалды сайлау қорытындысы бойынша зария ауылдық округінде қырық үш рустам қапанов рождественка ауылдық округінде 907 бүтін рашид Галеев және Кемингер ауылында 938 үш асылбек Вакпаев әкім болып сайланды айта кетейік ауыл және ауылдық округ әкімдерінің тікелей сайлануы алғаш рет бұйыл 25-ші шілдеде өтті самал қалек қызы кристина каспирович алексей Мехедов ертіс ақпарат